Сыздауықты сығуға болмайды. Ол несімен қауіпті? Кей адамдар сыздауықты безеу сияқты нәрсе деп ойлап, ол өздігінен кетеді деп жүреді. Бірақ олай емес. Сыздауық фолликулдың және оның айналасындағы дәнекер тіннің іріңді қабынуы. Сыздауықтың пайда болуы әдетте патогенді микроағзалармен, жиі стафилококпен байланысты. Егер денеңізге сыздауық немесе басқа да іріңді түзіліс шықса, оны дерматолог дәрігерге көрсету керек. Әрбір адамның терісінде май бездерінде ашылатын көптеген фолликулдар бар. Оның ішіне инфекция кірген кезде кейде іріңді қабыну пайда болады. Бұл жиі иммунитеті әлсіз адамдарда болады. Тері қабынуының басқа да түрлеріне қарағанда сыздауық тек шаш өсетін, яғни шаш фолликулдары бар жерлерге шығады. Сыздауық жиі мына жерлерге шығады: желке, бет, мойынның артқы жағы, бөксе, шап, бел, аяқ және қолға шығады. Сыздауық бастапқыда қызарып шығады, содан соң пісе бастайды. Қатаяды, содан кейін ғана қабынған іріңді түйіншік пайда болады. Сыздауық үлкейген сайын сыздап ауырады. Кейде дене температурасы көтеріледі және лимфалық түйіндері ісіп кетеді. Сыздауық өздігінен ашылуы мүмкін. Ол кезде ішіндегі барлық ірің шығады. Сол кезде ауырғанында басылып, шамамен 2 аптадан соң өздігінен кетіп қалады. Сыздауықты қалай емдейді? Егер денеңізден мұндай қабынуды байқасаңыз, ең дұрысы бірден дәрігерге көрсету. Әйтпесе ірің терінің ішкі қабаттарына еніп, зақымдауы мүмкін. Егер сыздауықты дәрігерге бастапқы кезеңінде көрсетсеңіз, оның құрамындағы антибиотикі бар арнайы жақпамаймен кетіру мүмкіндігі де бар. Егер сыздауық асқынып кеткен болса, дәрігер оны ашып, іріңнің сыртқа шығуына жағдай жасайды. Содан соң ол жерге қалай күтім жасау керектігін түсіндіреді. Оны спиртті ерітінділермен сүртуге кеңес беруі мүмкін. Сыздауық несімен қауіпті? Ең бастысы, сыздауықты өз бетіңізше сығуға болмайды. Шаш фолликулдары қан тамырларымен тығыз байланысты. Оны өз бетінше сығамын деп байқамай зақымды болуыңыз мүмкін. Бактериялар қан ағымға түсіп кетеді. Ал бұл қанның улануы, сепсиске әкелуі мүмкін. Сол үшін де мамандар оны өздігінен емдеуге кеңес бермейді. Қалай алдын алуға болады? Егер сізге сыздауықтың жиі шығатынын байқасаңыз, оның алдын алып отыру керек. Мысалы, иммунитетті қатайтуға аса мән беріңіз. Ол үшін дәрумендер жинағын курспен ішу, таза ауада жиі серуендеу және рационды түрлендіру ұсынылады. Сыздауықтың пайда болу қаупін азайту үшін гигиенаға мән беру керек. Төсек жабдықты жиі ауыстырыңыз, жеке гигиена құралдарыңызды басқалармен ешқашан бөліспеңіз. Видео сіздің пайдаңызға жараған болса, бағалап, достарыңызбен бөлісе кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.